Шығады бәрібір, бәрібір. Қалай алғанда да май 30 литрден төмен шықпайды. 1 килограмм май бәрібір солай шығады да. Бірақ ол кісілер айтты: «По секрету мен саған айтайын, сен пайда тапқың келетін болса, оған бірге бір қосасың», – деді. Не қосасың дейді? Маргарин қосасың деді. Сары майға маргарин қосады? Иә, сары майға. Жаңағы Маслоделдің бір коробка майы 5000 теңге тұрады екен, 20 килограммдық. Соны аласың, соны қосасың деді бірге бір, сол кезде пайда түседі деді. Сосын творогтың Сонда жаңағы килограммы 400 болып тұр ғой ана немененің да, әлгі маргарин 400 килограмм Иә, иә. қосасың, сол кезде анау сұмдық. Енді әрине, сосын барады да, ол 3800 болмай қалай болады енді? Содан кейін ана Оңай. Тағы? Тағы да творогты былай айтты. Мысалы, творогты алған кезде бізде аз аламыз да өнімді. Сол кезде былай айтты: Фудмастердің срок өткен жаңағы порошогы болады екен творог жасайтын, соны сыртқа шығарып тастайды. Соны жаңағыдай енді левый адамдар болады ғой ішінде сатып нететін, сол кісілер сатады екен. Жаңағы оның да қабы 5000 теңге тұрады. Творог да? Иә, творогтың. Срок өтіп кеткен Иә. творог. 5000 теңге тұрады екен. Соны аласың да, бірге бір қосасың, зато творогың бұзылмайды, тыныш отырасың. А неғып бұзылмайды онда? Енді бойында химиялық зат көп оның. Біз даже бар ғой, жолдасымыз екеуміз былтыр осы мына тамақ туралы тағамтану академиясына дейін бардық екеуміз. Сол жерде барып сөйлескен кезде күлді әуелі. Ана жерде төменде көмекшілер, жаңағы секретарь дейді ғой, бар, бастыққа бар деді. Сосын бастығына барып айттым: «Сіздер төрт мемлекеттен кіргізеді екенсіздер Қазақстанға: Россиядан, Белоруссиядан, Қырғызстан. Қырғызстаннан, сосын Америкадан кіргізеді екен. Бәрі порошок түрінде кіреді да, көбіне порошок түрінде кіреді. Сонда, – дедім, – жаңағы Е деген заттың, бетаназол, тағы бірдеңе бірдеңе, мың түрі бар, бәрі бар екен, – дедім, – порошокта бәрі бар соның. Сонда сіздер қалай оған кіруге болады? Мынаны адам жеуге болмайды. Америка, мысалы, өзі оған категорически, заңды түрде запрет Ол қойған». малға беретін немене ғой негізі. Малға да беруге болмайды оны, ағай. Ол яд, у ол ақырын ақырын өлтіреді адамды. Ақырын ақырын Сол инсульт, инфаркт содан келеді ғой. Иә. Сол кезде айтқан кезде айтты: «Сен, шырағым, не істейсің өзің?» – деді. Мен айттым: «Міне, мен табиғи өнім істеймін. Осындай нәрсені адам жесе, ауырмайды, өлмейді, ұзақ өмір сүреді», – деген кезде күлді де айтты: «Сен бүкіл Қазақстанды обеспечивать ете аласың ба? Ал біз қол қоймай қояйық, болды, кірмесін», – деп. Оказывается, біздің ұстап отырған малымыздың өзі Қазақстанның 30-ақ процентіне жетеді екен. Иә, өкінішке Сондай қарай екен. сол Иә, енді. өкінішке орай сондай екен. Енді жаңағы ірімшікке соны қосады дедің, творогқа. Тағы айранға не қосады? Айранды жаңағы Абраттың, біз творог жасайтын Абраттың сүтінен алады. Оны да пісірмейді екен. Пісірмейді екен де, сразу баклажкаға, иә, құяды екен да, бір аспирин салып жіберіп.